Құлағыма сыбырлаған дауыс, ол тірі жан емес еді. Мен ол ауылға жазда алғаш рет бардым. Тыныш, кішкентай ғана мекен, апамның үйі. Бірақ маған бір түрлі суық көрінді. Түнде алғаш рет ұйықтап жатқанда құлағыма біреу сыбырлады. Жоғары қарама. Таңертең тұрып, ештеңе демедім. Шаршаған шығарым дедім. Бірақ сол түні қайталанды. Жоғары қарама, мен сондамын. Бәрі сенікі болу үшін мені көрме. Мен қорқтым, бірақ қызық. Үстімдегі төбеге қарағым келді. Тек қарауға қорқтым. Сол түні таңда үйдің төрінде тұрған ескі суретке көзім түсті. Ол суретте маған ұқсайтын қыз тұрған. Бір-бірімізден аумаймыз. Бірақ сурет 1984 жылғы. Апам келіп, ол менің сіңлім 5 жасында жоғалып кетті. Соңғы рет осы бөлмеде ұйықтап жатқан кезде менің жүрегім тоқтап қала жаздады. Өйткені апам айтты. Жоғалған. Ол да осылай айтыпты. Құлағыма біреу жоғары қарама деді. Енді мен де сол бөлмеде тұрмын. Тек жоғары қарауға әлі батылым жетпей жүр.